Президенттік кадрлық резерв құрамына өткендер алдағы 5 жылда түгел жұмысқа орналасады. Олар мемлекеттік қызмет саласында немесе ұлттық компанияларда маңызды қызметтерді атқаруға дайын. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев мыңдаған үміткердің ішінен үздік шыққандармен кездесіп, оларды алда тұрған ауқымды міндеттермен таныстырды. Бағжанған болашақ шенеуніктермен біздің тілшіміз Ербол Тұрымбет тілдесіп қайтты. Президенттік кадрлық резерв қатарына өту оларға оңайға түскен жоқ. Бағын сынап көрген 13 мың үміткердің арасынан үздік шыққан 300-ы бүгін президенттің алдында отыр. Болашақта маңызды мемлекеттік қызметке отыратын шенді шекпенділер де осылар. Араларында ауылдың қарадомалағы мен қарапайым жүргізушінің баласы да бар. Соған қарамастан болашақ бағдарламасымен Ұлыбританияда оқып келіп, ұлттық банк пен Бәйтерек холдингінде жұмыс істеп үлгерген. Еліміздің қаржы нарығына қатысты өз ұсыныстары да бар. Ойын сабақтай келе, олардың бірі Абай өлеңдерінен үзінді оқып та үлгерді. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапты барқалан. Өнерің бар екен, сөзін шешен, сөзіне қарағанда өсетін жігітсің. Жастарды әзілмен бір желпінтіп алған президент мемлекеттік қызмет саласындағы олқылықтарға тоқталды. Ресми мәліметте мемлекеттік органдарда қызметкерлердің ауысуы 6-10%. Шын мәнінде министр не әкім ауысқанда кадрлық құрамның да айтарлықтай өзгеретінін мемлекет басшысы көріп отыр. Меритократия ұғымы әдірем қалған жайттар да баршылық. Әсіресе аға көкесінің тамыр танысының арқасында қызметке орналасып алғандар Тоқаевты қынжылтады. Соңғы жылдары мемлекеттік аппарат құрылымында 500-ден аса өзгеріс болды. Үнемі қайта құрыла бергесін мамандар кете бастады. Мемлекеттік аппарат үшін институционалды жадтың сақталуы ауадай қажет. Мекеме мен бөлім басшылары шегіртке құсап, бір қызметтен екінші қызметке тоқтаусыз секіре берсе, қайдағы сақталған? Квазимемлекеттік секторда да осындай жағдай. Айта кетерлігі, биылдан бастап мемлекеттік қызметкерлер саны біртіндеп азайып отырады. Ал 2024 жылға қарай мемлекеттік және ұлттық компаниялардың қызметкерлерін 25%-ға қысқарту көзделіп отыр. Ал мына іріктеліп шыққан үздік 300 солардың орнын алмастыруы тиіс. Негізі қызықты болды өте, қиын да болды. Басында тесттен бастадық, кейін өзіміздің ойымызды презентация ретінде видеоға жаздық, одан кейін шығарма жаздық, кейін топта да жеке басында өзіміздің проекттер жасадық. Енді мен ең көп балл алып бірінші болғаннан кейін мен мүмкін нақты айта алмаймын, қиын болмады деп, қызық болды, өте қызықты болды. Мемлекеттік қызмет істері агенттігі іріктеу сындарының барынша ашық әрі әділ өткенін айтады. Бірақ қашанғыдай аға көкелердің қоңырау шалып, ұл қызын өткізіп жібергісі келгенін агенттік төрайымы жасырмаған еді. Допустим, мне самой даже многие люди звонили. Вот там менің балам, менің қызым. Это невозможно, потому что я сразу сказала, это абсолютно прозрачный и объективный отбор. Қазірдің өзінде 55-і өз орнын тауып үлгерген. Биыл тағы 100-і қызметке орналасады, ал қалғаны кезең-кезеңімен 5 жыл ішінде мемлекеттік қызметкер атанады. Президенттік кадрлық резерв деп аталса да, көбі мемлекеттік қызметте емес, қоғамдық ұйымдарда, бизнесте жетілгендері. Сондықтан президенттік резервке өту бірден басшы болуға лайық деген сөз емес. Оларға енді министрліктер мен агенттіктерден, ұлттық компаниялар мен әкімдіктерден ұсыныстар қардай жауатыны түсінікті. Бірақ басшының креслосына отыру үшін бәрібір міндетті түрде мемлекеттік қызметте еңбек өтілі болуы керек. Ербол Тұрымбет, Бағлан Игіліков, КТК.